қазымы незді жігіт дейді. Сонда ялшақ бірлеме десен, қаттыра қалжың десен, қызарып кетеді. Артаса, бұзылмаған сондай. Әккенді тыңдамай, не қылған баласың. Мантыны кел балам, бір асақ жіберейін деп аузыма салып жіберді. Өзімше мәзу бәгін жедім. Бір кезде қарасам ішіне ащы бұрышты салып жіберді. Бір ағаларымыз айтатын, кең пейілді болу керек деп. Кең бола беріңдер деген аға деген. Далада кең болып кеттік қой жүрмін. Ше қатып, ой келінім дұрыс айттың. Кең болсаң, кең болмайсың деп. Әдеме сұлу пекештерге қашып болу деген сөз. Ол өмірдің заңы, ол заңы, ол одан қашып кету деген сөз. Ол өмірге қайшылық. Мединстың қыздары консерваторияның ұлдарымен танысқанда өнер жағына, олар өнер жағымен бізді бауырайды ғой. Сол жаңағы олардың қасында атекеңнің әпшіректері бірге тұратын достарымен бірге бізді комитетіне қонаққа шақырды. Сонда біреуі гитара мен ән айтты, біреуі домбыра мен ән айтты. Бізге әрине ол өте қызық. Сонда әнге елтіп, содан сол консерваторияның жігіттерімен достаса бастадық. Үйдегі апаларыммен кездейсоқ, мен бір тойда жолығып қалдым, бір менің досымның тойында. Ол досымның жаңағы ағайын тоғалдары, жаңағы қазіргі үйдегі отырған Гүлжаханның туысқандары болып шықты. Сол күні Гүлжахан екеміз асаба болдық сол тойға. Сол күні танысып, бір-бірімізге жаңағы ол өзімін автоқалам деген өзі жоқ кез заман болатын. Автоқалам сол жаңағы Гүлжаханда кетіп қалып, келесі күні осы мына дәрігерлер жаңағы институтына барып, автоқаламын сылтаулатып, киноға шақырып, содан ары қарай әйтеуір әні міні деп, мінекей қыз жігіт болып, мінекей 42-43 жыл болды біздің үйленгеніміз, отбасын құрғанымызға. Келін болып түскенде сол бір аптада ғой, үйге кешке қонақтар келіп жатады ғой. Апам жаңағы қазанға ет салып қойған. Енді мен келінмін, үйде ұзын халат киіп, басыма орамал байлап, жаңағы келін болып жүрмін. Содан кейін нан илеу керек қой. Содан кейін мен апама айттым, апа, мен нан илей алмаймын деймін. Өзім ақ илеймін деп апам сөйтті. Сені енем жақсы адам еді сондай. Мен жақсы көретін. Қызымдай, атамдай, енемдей мені қатты жақсы көрді. Сөйтіп нан илеп жатыр едім. Көрші үйдегі әжей келді. Сөйтті де, ой пәленше, келінің бар ғой, нағым нан илеп жатсың. Келінің тұрғанда нан илеп жатқаның не деп жаңағы енеме қарап солай деп айтты да. Содан кейін апам айтты. Ой, келінім, мен өзім жылдам илеймін деп нанын ары қарай илей берді. Сондай саспайтын кісі. Келінімнен гөрі өзім жылдам илеймін деп, жаңағы келінім нан илей алмайды деген жоқ. Келінімнен гөрі өзім жылдам илеймін деп жауапты тауып, нанды ары қарай илеп, соны өйтіп айтқасаң, жаңағы көрші әжеміз мән берген жоқ. Жақсы, онда мейілді, дұрыс екен деді. Мен шешем өте әнші кісі болған, әлдейл апа. Апа дейтін өзім шешемді, тіптен шырғаған кезімде той томалақтарда әттең-әттең деп өкінемін қазір. Солардың бір таспа табаққа неге жазып алып қалмадық? Енді қайтыс болған 30 жылдай уақыт өтіп кетті. Дегенменен таспа табаққа жазып шешемнің дауысын алып қалуым керек еді. Енді менің үлкен бір қателігім осы болды деп ойлаймын. Нағашыларыма тартқам, сол нағашынан келеді мына адамның қаны мына нағашыға жақындау болады екен. Қарагемпір өзінің туған жерінде қатар көршілес болған ана, сол әлгі Қарагемпірдің тарихы соған байланысты. Соған өзі өсіп өнгеннен кейін Қырғызстан мен Қазақстанның шекарасында үлкен анаға арнаған ескерткіш қойды. Жұмыс бабымен мен жетім кішкентай балалардың үйіне барғам, сонда Алтынбекті ала бардым, өмір көре жүрсін деп. Кішкентай балалар, анасы, әкесі тастап кеткен, тастанды балалар дейді ғой, жетім балалар. Соларды көріп, өзінің жүрегі сондай нәзік, бір бала артынан қалмайды, ата-ата деп
Ойбай-ай, мынаны алып кетер едім деп қояды. Содан барып Бозторғай шықты ғой. Бір ашылмай қабағым, неге жетім қаламын, мүмкін емес болмауы мені туған ананы. Менің жаңағы төрт әнім, төрт қарам. Қара кемпір, қара шал, қара бала, қара пима. Бұл әнді естігенде жыламаған адам қалған жоқ деп айтарым. Көп болдау дидарыңды көрмегелі, көп болдау шешеңді де жерлегелі. Балам деп көз жұмғанша жылап жатты, жаныма қатты батты келмегенің. Жүрсің ау қолың тимей, хабарың жоқ, жатырмын жаутанға деп амалым жоқ. Ден осы жөнінен мақалада шықты. Сонда 86-87 жылдар. Қазақ әдебиет журналы жылауғанды. Жылауғанды кім тапқан деп. Қоразбаев деген біреу шықты, халық жылатып ән айтып. Қазір мына гүл жайнаған заманымызда деп. Бірақ Хамит Ерғалиев ағамыз соларға аузын жапты, бір ақ сөзбенен. Елім-ай әнінен кейінгі қазақтың азасын, қазақтың жоқтауын жоқтаған Қоразбаевтың қара кемпірі деп айтты. Адамға деген бір мейірімділік, адамға деген жанашушылық, мына адамдарды сыйлай білу деген нәрселерді, сонан кейін мына қазақ тілін таза сөйлеуге, сол бәрі ағаңның еңбегі. Мен қаланың қызымын дедім ғой, олдан жаңағы 90-шы жылға дейін әлгі совет жаңағы мемлекеті болып келдік, тағы орысша сөйледік. Алтекен екеуміз үйленгеннен кейін ол кісі жаңағы тілді шұбарламай, таза сөйлегенді жақсы көреді. Сол мына балаларымызды солай жаңағы әлі қолымыздан келгенше қазақша сөйлеуге үйретуге тырыстық, қазақша таза сөйлеуге тырыстық. Асыл қолатыр, мына бидвор айт. Жоқ, болмайды, бір газет болмайды. Мына газет орадың ғой бүйтіп. Қаттырақ орау керек бүйтіп. Одан кейін газет оралғаннан кейін ана жақ суға, ана жаққа нету керек еді. Мына су сулашма. Мына. Бол. Оның өзі технологиясы бар. Ой, бұнда шығы қарапайым кәдімгі анау. Көшпенді кәдімгі балықшылардың жаңағы қарын ашқан кезде асығыс дейтін нәрсе бұл. Міне қасында бала шаға тұрады, немерең тұрады. Ата қарным ашты, ата қарным ашты дейді. Сол күні есіп үстіп газет көресің. Жоқ, керек жоқ судың енді. Иә, кезек мынаны бүйтеміз мінекей. Тағы да біреуін ораймыз мынаны. Міне тағы да біреуін ораймыз. Сүйтеміз дағы мынаны бүйтіп отқа саламыз. Міне. Міне. Ана үстіне ағаштарды салу керек енді, ағаштар. Иә, ағаштар үстіне кәдімгідей жансын, үстіне жана берсін. Астына үстіне. 25-те балаларым тату болсын, араларым уаш еркін. Қайта келме жиырмаме. Картошканы кесіп, майға бүйтіп, қарып, қуырып, үстіне жаңағы специялар салып істейді етпенен. Бір сондай дәмді болады, мен істесем ондай болмайды. Ол кісілікке тез пісет бір 10 минутта. И дәмді болады, и піседі главный. А мен істесем ондай тамақты, мен оны жарты сағат істеймін. Себебі мен баптап тұрам ғой. И оны көк кісілікке дәмді болмайды. Қазір ойлаймын ғой енді әлгі, талантливый человек, талантливый во всем деп. Қандай тамақ жаңағы қуырып, суырып, мынандай тез-тез тамақтарды істесе, енді күнде істемейді ғой, анда-санда сол өзінің бір көңілі келгенде істесе, өте дәмді болады тамағы. Орал өңірінде мен гастрольдық сапарымда бір үлкен бір ауданға бара қалдық, енді өкінішке орай қай аудан екені есімде жоқ. Барғаннан кейін жаңа мал сойылады, сессия патшасы айтты. Бір малды сойып жатқан кезде бір қойдың жаңа етінен бірнеше дәм әзірлеуді мен өзім соларға көрсеттім. Кейін тағы бір 20 жылдан кейін барсам,
жаңа Алтынбек Қорозбаевтың жаңа кебабы деп жаңа менің істеп кеткен тамақтарым істейді екен. Бір күні бір досымыз келіп, жаңа Аманбек дейтін, ол енді жаңа сол Ақтау дейтін қалада тұрады, сол жерде жаңа колледждің, музыкалық колледждің директоры. Сол бір кішкене жаңағы қызылбалық алып келіп еді, жаңа Асетра да, вот. Содан осы Алтекеңнің жасаған беш бармағын жеп, осы жерде өшім да, вот аузымыздан осы кезге дейін дәмі кетпейді. Егер еркектердің арасында достықты айтатын болсақ, нағыз достың досы Алтынбек деп айтуға болады. Жас кезде өмірде үйге жалғыз келмейтін. Қасына достарын ерте келетін. Сондықтан әлі достарын енді маған айтатында, мен кейде енді әйел адаммын ғой, ренжимін. Сен айтпайсың ба, етіп келем адам жаңағы, мына пәленшені етіп келем қасыма деп. Мен дайындалып, жаңағы кішкене мына дастарханның мәзірін жөндеп қоятын ем деймін ғой. Сонда Алтекең айтады: «Гүлжахан, сен қасыма кімді ертіп келсең де, дастарханыңда іштеме болмаса да, сен бар әлгі қабағыңды ашып, шын көңіліңменен бір пиала шайыңды берсең, мен де қонақтар риза боламын деп, риза болады деп айтатын. Ол жас кезімізде. Жас кезде енді Алтекең сері жігіт қой. Еш уақытта жалғыз жүрмейді. Сонда мен айтатын: «Алтеке, осы сен үйге жалғыз келуге қорқасың ба?» Жамбыл облысының жақсы таланты жастарынан құрылған Алатау деген ансамбль бар еді. Барып шақырып, кішкентай мәні қандай деп қарасам, берекесі болмай қапты. Себебі консерваторияны бітірген мамандар жоқ екен. Жоқтың қасы. Сосын мәдениет бөлімінен сұраймын ғой, кім бар тағы деп. Ол жаңада консерваторияны бітіріп берген Алтынбек Қорозбаев деген жігіт келді, жас жігіт дейді. Соны шақырып алсам, әдемі, ұзын бойлы, сырықтай, сап-сары жігіт келді. Мына Алатау деген ансамбль естігенің бар ма? Бар. Бар болса соған бастық болып барасың ба? Жөндейсің бе? Ретке келтіресің бе? Жоқ, апа, мен ондай елменен жұмыс істей алмаймын. Өзім жаңа ғана бітіріп жатырмын. Мүмкіншілік болса дирижер болғым келеді, композитор болғым келеді. Мен ондай жұмысқа бара алмайтын шығарым деп сөйлейді. Қолымнан келмейді дейді ғой. Енді сонша бір қарапайым, шын көңілімен айтып отырды. Бірақ былай ашық, ақ көңіл, әдем азамат екенін көрініп тұр. Әйеліне, енесіне айтпай ма? Партия комитетінде үй береміз дейді, бірақ мен бармадым десе, үй іші шулап, ойбай не дегенің, бару керек қой деп. Соныменен үшінші рет шақырсам, барайын апа дейді. Соныменен мен әлі күнге шейін күлемін, мен сені екі бөлме үйге көндіргем деп. Алатау ансамблінің аяғына тұрып, елге белгілі болуы осы Алтынбектің арқасы, еңбегі. Ағайың туғандарымсың, қаттарым қыран бармысың, қыраннан қолын созатын, сендерсің құзар қарылышың. Елімнің болса қарты бар, ақбасты таудай дәрпі бар, үлкенді сыйлап құрметтеу, қазақтың атта салты бар. Әй, қазақтың атта салты бар. Алтынбек Қоразбаевпен гастрольдік сапарға шығатын болсақ, әртістердің бәрі қатты қуанады. Барлық жағдай жасалынады. Біріншіден, екіншіден концертіміздің бәрі кереметтей, жаңағы үлкен жоғары деңгейде өтеді. Әккенде тыңдамай, не қылған баласың, барам деп қалаға мазамды аласың. Шала-шала-шала-шала.
әсерлігіне де шаршайтын кез болады әрине. Ол болмайды деп айта алмаймын. Қанша талантты адамның жолдасы болсаңыз да, қанша сүйіп тұрсаңыз да, әйел болғаннан кейін ол отбасы болғасын, әрине мен ренжиім. Алтекең, неге сонша кешіктің деймін. Бірақ Алтекеңнің бір жақсы жері, сен менен неге кешіктің деп сұрадың демейді. Ой, Гүлеке, анда болдық, мында болдық, ана жолдасымыз болды, мына жолдасымыз болды дейді, сенің жарайды деймін. Алтында күміс ермекен, аталар айтқан дермекен, алдымшы жалған дүнияй. Таразға барып, Алтекен несін өткізді өзінің фестиваль әндерінің. Фестивальді өткізіп қайтты осы май айында. Өте жақсы болды, халық өте жақсы қарсы алды. Фестиваль өте тамаша өтті, жақсы өтті жаңағы жоғарғы деңгейде. Халық тіптен жаңағы әлгі менің дворецтің есігін бұзып жіберіп кірді де, халықтың көп болған, соң Алтекеңді халық өте жақсы көреді ғой. Сонда жаңағы бір жолдас айтады, Алтеке, ана бір кісі айтады, ана аға дейді, сұрады дейді осы, Алтекең нешінші размерге ет деп дейді. Сонымен оны не қылайын деп едіңіз деп сұрадым дейді. Сөйтсем айтады, ауылдың кісісі ғой, киген киімінің бәрі шап-шық кеп тұрады ғой деп айтады дейді. Ол енді жаңағы киген киімі жарасып тұрады деген сөз ғой. Екі қызымда болған жоқ ешқандай. Ұлымда жаңағы сұлық дейді ғой, жаңағы музыкальный. Сондай кішкентай кезінен болды. Бірақ Алтекең ол кішкентай кезінде балаларың ондай не онша мән берген жоқ. Себебі айтты, егер балада өнерге бейімділік бар болса, ол өзі шығады деді. Оны баланы кішкентайынан итермелеп, қолына домбыра ұстатып, сен мынаны үйрен, айт деп айтудың керегі жоқ. Егер өзінің бойында бар болатын болса, ол өзі шығады деп сөйтті. Сол біз ана ұлымыз мектепте оқып жүргенде, осы 4-ші класс оқып жүргенде ылғи маған кел, мама, мен бір күй шығардым дейді. Сенің кейін, мейтін папаң айт дейді. Мына кеш келгенде айтса, ол жаңа кеш келеді, сенің кейін жұмыстан кеш келді. Ой, жарай, кейін тыңдайым дей салады да. Сөйтсем, ол Алтекең ойлаған ғой, кішкентай баланы, домбырандан қырлатқанды балалардың бәрі мен жаңағы күй шығардым деп айтады ғой енді. Мен сонан кейін балам айтын, балам отыршы, мен тыңдайын. Сонан кейін ұлым бір күй тартты. Сон тыңдасам, әп әжіп тәуір. Орындайтын Рүстем Қоразбаев. Үлпілдеген үрпеген үкім менің, жылғыстарын сағынып күттудемін. Болғаннан кейін жұлдыз болу керек, ал енді тиіп қашып жаңағы тиіп қашып бір ортадан төмен болып жүрген мен қаламаймын. Қазір ұлым басқа салада қызмет жасайды. Енді той дегенде мен өзім ағайын туғандарымның жаңа тойларында барып жаңа өнерімді көрсеткен еш уақытта қарсы емеспін. Бірақ енді ақылы тойларға бармаймын еш уақытта. Жоқ, бармаймын. Алдыменен ыңылдап әуенін айтып жүреді, қайырмасын. Сонан кейін Алтекең сөзінде өзі жаза береді. Бірақ та жаңағы өзі Алтекең айтады ғой, екі кеменің құйрығын ұстаған суға кетеді дегендей деп, сонан кейін өзі жазған сөзін ақындарға беріп, қайтадан өңдетіп, ақындарға жаздырады. Әннің қайырмасын, көп сөздер қалады, өзі жазып, әнді өзі шығарады. Бірақ ән жаңағыдай шығарам деп ән шығармайды ол кісі. Өзі бір шабытпенен бір келеді. Бұрын жас кезде түсінде де шығарады, көмінде ұйықтап жатқанда келетін. Толық келген кезінде Гүлжаһан тыңдашы дейді. Әнді көп орындаймын, ешкім жоқ кезде әрине. Оны жеке отырып, домбыраға қосып, мен сана күй сандық, жаңағы баян аспабы бар, басқа аспаптарға қосып, көп толғанам ойланам. Мен оған өзімнің ең алғашқы рет жанұяма жаңаны жайлап естірте бастаймын. Олар елең етпей, мына әнің бір әдемі сияқты ғой деп, мысалы, үйде бәйбішем солай деп қалса, мен әнді ары қарай жалғастырып, тағы да көбірек ұлыма, қыздарыма, шәкірттеріме тыңдауға тырысам. Әніңіз әдемі екен, мынау керемет екен, жақсы екен деген кезде ғана мен ол әннің ғұмырының ұзақтығына сол кезде ғана барып көзім жетеді. Оны кейін халыққа жалпы ұсыныс жасаймын. Желдірме дейтін болса, Исабай Зақып есімізге түседі. Исабай Зақыптан кейін желдірмені бір жаңғыртқан жаңа тілде, осы заманға сай етіп шығарған желдірме деген әні бар.
Эй, желдірейін, желейін, желдей есіп көрейін, оу, деп қойып тұрып, кәдімгі нағыз желдірме. Әруақты менің пірім Нұрғиса деп жүрем. Енді менің пірім Сүйінбай деп жамбыл атамайтын ғой. Менің пірім Нұрғиса деймін, өйткені Нұрғиса ағамның қасында мен көп жүрдім. Ол кісінің көп жаңа қызықта шыжық уақыттарын кезеңдерінде бірге болдым ағаның. Аға өлілгенше мен ауыздан тастамай кетті. Тіптен атымды та атамайтын мен. Не Сарбала немесе әзілдеп Петухов деп қоятын. Ағаның қасында осы бір Сағынып алматым деген әнді ағаға мен көрсеттім, ол 80-ші жылдардың басында болады. Сол әнге бір вокализі бар. La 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 өзі ағайын жұрт әріптес іздеп жүрген халықпыз ғой. Бір-біріміздің жақсылығымыз асырып, жаманымызды жасырып жүрген халықпыз. Нұрғиса ағам өте сондай кісі. 85-ші жылы мен Сағындым кенін атамын деген әнім шыққан кезде Нұрғиса ағаға алғаш рет тыңдаттым. Ол Жамбыл қаласында. Ағам әнін тыңдап көріңізші. Енді кенін атамның кеткеніне мінекей 10 жылдай уақыт болып қалды. Биыл енді атаның 100 жылдығын торқалы тойын жасайын деп жатырмыз. Осында Сағындым кенін атамын деп жазып едім деп шын ниетімен аға тыңдады. Тіптен боздап көзіне жас алып, кенен менің нағашым еді деп аға көзіне жас алды. Сол кенен Сағындым кенін атамның әнінің ішінде бір вокализ бар. Вокализ деген жаңағы желбіреген ақ күміс сақалыңды сағындым, жайлауындай даланың шапаныңды сағындым дегеннен кейін дегенді көріп көзі шарасынан шығып кетті. Ей Сарбала, мына жері менің әнім ғой. Қыз Жібек фильмінде пайдаланған. Сен бұны қалай пайдаланған? Мен айттым, аға, бұл сіздің әніңіз емес, бұл кенен атаның дүние-ай деген баяғыдағы әні емес пе деп күліп жіберді. Дұрыс айттың деді. Мен кененнен алайын, сен менен ал. Қандай жарасымды деп сөйтті. Шіркін, осыны біздің қазақтың мына жаңағы жүректі азаматтары түсінсе деймін шіркін. Қандай керемет сөз. Мен кененнен алдым, сен менен ал. Ал бұндай сөзді Мұқағали ағам да айтқан. Қазақтың күпі күйген қара өлеңін өзіне шапан жауып қайтарамын дейді. Бүткіл ғұмырымдағы менің әнімнің бәрі халыққа ұқсайды. Халықтың әнінен аламын, халыққа ұқсатамын, халықпен бірге болғым келеді. Ал енді ұрлап алыпты, бүйтіпті, плагиат екен, слагиат екен, бұның бәрі бекер қызғаншақтың қызылиті дейді. Мен музыка қайраткерлер одағының мүшесімін, Ермек Серкібаев ағамның қазір орынбасарымын, сол жердегі жаңа саяси бюросының кеңесшісімін. Қазақстан музыка қайраткерлер одағында мен қызмет жасап жатырмын. Осы өткен жылы ғана мен Қырғызстан мемлекетінің ғаламтор арқылы жаңағы мені композитор одағынан жарнама төлемі шығып қалғаныңыз өкініштақ деп қырғызстандық мен әріптестерім айтады. Алтеке, жағдайыңыз қиын болса біз көмектесейік. Неге жарнама төлемедіңіз дейді? Ол жарнамасы бір жылға 2-3 мың теңге екен. Енді бұл енді әрі күлкілі әңгіме, оның ар жағына бармай ақ қояйық. Мен қазіргі басшылап отырған жаңағы Қазақстан композитор одағына еш уақытта кірмеймін. Енді ағаң өтірік айтқанды ұнатпайды. Балаларына да, сол маған да. Өзі өтірік айтқанды өте жек көреді. Өзі өтірік айтпайды, өтірік айтқанды ұнатпайды өте. Өтірік айтқандар сен. Өзі бала сияқты. Мына мінезі көбінде бұлай не қылмайды, андай майда шүйдештеме бұлай ренжей қоймайды. Бірақ жаңағы бір қаттырақ андай сөз болса, жаны нәзік. Тез өкпелеп қалады. Қазақта ең кенжесін жақсы көреді. Менің қазіргі орындап жүрген әндерімнің ішінде өзімнің әнім, сүйікті әнім менің дағы бір ақ қуым бар шығар. Жаңа Серік Тұрғынбектің өлеңі жазылды. 70-80 әнімнің ішінде бір 7 әні халықтың мәңгілік жаңағы ойында қалатын болса мен өзімді үлкен бақыттымын деп санаймын. Қайда жүрсем кетпе
қуым бар шығар. Менің дағы бірақ қуым бар шығар.